Үлескерлердің үй алу үміті қайта жанды. Бүгінен бастап үлескерлік құрылысына қатысқан азаматтардың құқықтарын қорғайтын заң күшіне енді. Бүгін бұл құжат туралы егжей-тегжей еліміздің ұлттық экономика министрлігі, экономика инфрақұрылымын дамыту департаментінің директоры Ұлан Еркінұлы Жазылбек мырзамен сұхбаттасамыз эфирде сұхбат бағдарламасы. Студиямызға қош келдіңіз аға. Ал енді мынау әуелгі сұрақ осы заң қолданысқа енгізілген бүгіннен бастап заң жобасынан бастайық. Ол неден пайда болды? Неліктен осындай қандай себеп? Негізі бұл заң бүгінге қабылданып, бұрынғы 2006 жылы қабылданған заң жұмыс істемеген себеп болған. Неге істемеді дейсіз? Ол кезде құрылыс салушыларға жоғарғы талаптар қойылған болатын. Лицензия алу арқылы қолданыста болатын. Бірақ та сол заң 10 жылдан бастап бірақ қана лицензия берілген. Жоғары талаптар қойылған үшін. Одан басқа осы құрылыс салушылар осы заңды айналып өтіп, басқа түрлі шарттарға келісіп жатқа қол қойып, үлескерлерді тартып, көбісінде алдап болған жағдайлар болды. Оның ішінде өздеріңіз білетіндей пайлық шарт, инвестициялық пай, алдын ала қойылған шарт, сол бәрін тосқауыл қою үшін осы жаңа заң енгізген болатын. Сол бірінші мақсаты сол. Сонда бұл заң қай уақыттың көлемінде әзірленді? Бұл заң деген 2.5-дан астам жылдың бойы әзірленді. Осы заңды дайындаған кезде біз тек қана біз осы мемлекеттік орган емес, тағы да басқалы қызығушылық білдірген құрылыс саласындағы жүрген үлкен тұлға фирмаларды жұмысқа тартқанбыз. Осы финансистер қауымдастығын, құрылысшылар қауымдастығын, осы айта кетсек ұлттық банкті шақырылған болатын жұмыс топтарына, ұлттық кәсіпкерлер палатасын тартқан болатынбыз. Тағы да айта кетейік десек, ірі құрылыс компаниялар, Базиса, Шар құрылыс, BI Group, Орда Инвест, тағы да басқа көптеген құрылыс салушылар өз үлесін қосты деп айтуға толық айтуға болды. Демек, өздеріңіз ғана отырып қана қоймай, осы құрылыс саласындағы қауымдастықтарды, сондай-ақ осы үлескерлердің мүдделерін қорғайтын қоғамдық бірлестіктердің бәрін басын қосып, ойларын тыңдадыңыздар ғой. Иә, енді жалғыз жазған жоқпыз, оны бәрін дайындағанда белсенді қатысушылар енді айтқан, ол кезде үлескерлердің қауымдастығы өз үлесін қосты деп айтуға болады. Соны ойлаймын, енді бәріміздің ойларымыз бір жерден шықты, осы заңымыз қолданыста болып, өз оң әсерін береді деген сенімдеміз. Демек, көпшіліктің ойын бәрін ескердіңіздер. Енді осы құжаттың жаңа заңының мазмұнына келетін болсақ, үлескерлердің құқығын қорғайтын, соны қорғауға бағытталған бірнеше мұнда тәсіл бар екен. Атап айтып кетсеңіз, біріншісі қандай? Негізі осы жұмыс шартында болғанда тек бір ғана тәсіл болмасын, бірнеше тәсіл болсын, құрылыс салушылардың мүмкіндігі болсын, өз талаптарына, өз көңілдеріне таңдап алатындай. Сол үш тәсілі бар. Бірінші тәсіл ол кепілдік қорының кепілдігін алу. Екінші тәсіл ол екінші деңгейдегі банктерді жобада қатысу. Үшінші тәсіл ол құрылыс салушының өз ақшасына қаңқасын салғаннан кейін ғана үлескерлердің ақшасын тарту. Сол үш тәсіл бойынша. Енді алғашқы тәсілге тоқталып кетейік. Бірінші тәсіл ол кепілдік қоры Байтерек акционерлік қоғамының жанында арнайы қор құрылған, жарайлық 10 миллиард теңге құрайтын капиталы бар. Жетімділік коэффициентіне байланысты ол қор 200 миллиардқа дейін құрылысын кепілдік беруге мүмкіндігі бар. Сол осы негізі уәкілетті компания немесе құрылыс алушы кепілдік жағдай туындаған кезде осы уәкілетті компанияның міндеттемелерін өзіне алады. И үлескерлердің қатысуымен салып жатқан тұрғын үйден құрылысын бітіріп, үлескерлердің үлесін таратып беруге міндеттемесін өзіне алады. Біз ойлаймыз осы қордың осындай
кепілдік беру арқылы осы бірінші тәсіл бойынша жұмыс қарқынды жүреді деген ойдамыз. Сонда құрылыстың аяқталуына қордың араласуы үшін қандай жағдайда араласады? Негізі заңда үш түрі бар кепілдік жағдайы туындайтын. Ол біріншіден құрылыс алушы мен уәкілетті компанияның үш мәрте үш айдан құжаттамадағы көрсетілген мерзімнен қалу. Ол бірінші себеп болып есептеледі. Үш мәрте болғанда үш айдан үш рет. Сонда тоғыз айға тоқтақпаса құрылыс. Атап өтсеңіз, мәселен, кешіріңіз. 2018 жылдың қандайда бір құрылыс компаниясы 2018 жылдың 1990 айына аяқтаймыз десе, бірақ ол үш мәрте үш айдан созуға мүмкіндік болады. Солдай мүмкіндік беріп отырмыз. Ол осы құрылыс алушылардың да талап оған осы бізге уақыт беріңіздер. Біз қысқа келгенде, қыста біз белсендіру жұмыстарын жүргізе алмаймыз, асфальт сала алмаймыз, жол жасай алмаймыз деген кезде сол қыстағы жұмыстарды кейінге созу үшін сосындай үш айлық, үш рет, үш мәрте созылатын жағдай. Екінші жағдай ол мақсатсыз пайдаланған үлескерлердің ақшасы болып табылады. Үшінші ол соттың күшіне енген шешімі бойынша құрылыс алушының дәрменсіздігі болып есептеледі. Мынау екінші мәселе бойынша үлескерлердің ақшасын мақсатсыз пайдалану. Бұны қалай түсінуге болады? Бізде осы құрылысты бастағанның алдында уәкілетті компанияда біріншіден жер учаскесі болу қажет, екіншіден біздің ПСД дейміз жобалау сметалық құжаттама. Сол құжаттамада анықталған материалдармен жұмыстарды сол тек қана соларға үшін пайдаланатын ақша ол мақсатты болып саналады. Басқа нәрсеге қолданған ақша ол мақсатсыз деп саналады дағы. Сол инжиниринг компания өз шешімін қабылдайды дағы. Осы кепілдік жағдай туынды деген жағдайына бастап, кепілдік өз міндеттемелерін алады да, құрылысты өздері аяқтап, үлескерлердің өз үлестерін таратып береді. Ал кепілдік жарнаның мөлшері қандай болады және ол қайтарыла ма? Кепілдік жарна осы біздің уәкілетті органның методика бойынша есептеледі. Ол көп себептерге байланысты. Негізі осы құрылыс компанияның өзінің тұрақтылығы, өзінің қаржылық тәуелсіздігі, одан тағы алсақ құрылыс компанияның тәжірибесі, құрылыс алушының салған тұрғын үйдің көлемдері сол бәрі есептеледі дағы, рейтингке шығарады дағы. Кепілдік жарнасы 2-6% арасындағы құрайды. Ол енді айтып отырмын, сол құрылыс алушының өзінің деңгейіне байланысты. Ал енді кепілдік жарна қайтарылмайды, ол сол кепілдік қорын резервіне баратын ақша. Енді екінші тәсілі жөнді айтып кетсеңіз, екінші деңгейлі банктер арқылы несие алу? Негізі екінші тәсіл банктің қатысуымен қарастырған тәсіл. Ол құрылыстың жобалық құны артатын кредиттік линия ашылған кезде, сол кезде ғана рұқсат алуға мүмкіндік болады құрылыс алушыларда. Тек осы банктің кредитіне линия арқылы рұқсат алған кезде ғана ақшаны тарта алады. Түсінікті. Ал үшіншісі? Үшінші тәсілі ол енді өзіміздің осы құрылыс алушылардың яғни негізгі тапсыр беруші уәкілетті компания өздер өз ақшалары, өз қаражаттарына үйдің қаңқасын салғаннан кейін ғана үлескердің ақшасын тартуға мүмкіндік алады. Тек рұқсат алғаннан кейін, жергілікті атқарушы органдардан рұқсат алғаннан кейін ақшаларын тарта алады. Енді бұл шарттар негізі бұрынғы қолданыстағы заңда болмап па еді? Мен бағана айтып кеткендей, бұрын талаптары жоғары болатын. Бұндай алуға мүмкіншілік болған жоқ. Лицензия арқылы алатын, екі кезеңді лицензия болатын. Соңғы мен айтып кеткендей, үлескердің ақшасы үйді пайдалануға бергенше қолдануға мүмкіндік болған жоқ. Қазіргі мына үш тәсіл бойынша құрылыс алушы
уже жұмыс барысында осы үлескерлердің ақшасын қолдануға рұқсат алады. Сонда үлескерлердің ақшасын қолдануға мүмкіндік болған жоқ дейсіз. Көбіне көп осыдан себеп болып тұр ма, құрылыс компанияларының банкротқа ұшырайтыны, я болмаса тұрғын үйді сала алмайтындығын, аяқталмайтынын құрылыс? Негізі ол себептер көп. Сол бір себептердің бірі болып санауға болады. Үлескердің ақшасы пайдаланылмайтын қолданысқа берілгенше тұрғын үйдің. Ол себептің бірі деп есептейміз. Негізі бұл құжатта жаңа заңда мердігерлердің, құрылыс компанияларының жауапкершілігі қалай арттыру көзделген? Негізі заң тарабында шаралар бар. Ол азаматтық кодекс бойынша уәкілетті компания құрылыс салушы немесе инженер компанияларға қолданатын шаралар бар. Ол сапасы төмен жұмыс, ол дұрыс ақпарат бермеу жергілікті атқарушы органға, мониторингті дұрыс өткізбеу, информацияны ақпаратты дұрыс бермеген үшін 300 айлық есепке айыппұл салуға мүмкіндік бар. Одан басқа тағы да осы қылмыстық кодексіне де шаралар қолдану мүмкін. Бұл қандай заңбұзушылықтарға байланысты? Ол енді осы үлескерлердің ақшасын мақсатсыз пайдаланып, айтып отырған өткенде айтып кеткендей, осы салып үй салған кезеңде үйдің сапасы төмен болып, бұзылғандай жағдай болғанда да сол қылмыстық жауапкершілікке тартуға жергілікті органдардың толық мүмкіндіктері бар. Өкінішке орай мұндай да жағдайлар болды емес пе елімізде? Енді осы қолданыстағы жаңа заң бойынша енді жаңадан бастап жатырмыз, енді болашақта ондай жағдай болмайды деген сеніміміз, мол. Осы бағана жоғарыда айтып кеткендей, осы заң дайындау кезінде, әзірлеу талқылау кезінде енді айту керек, айтуын құрылысшыларда, басқа да тұлғалар, мемлекеттік органдарда бәрі белсенді қатысты. Бәрін ой талаптарын бәрін енді енгізген, бәрін тапқан ойларынан шыққан деп ойлаймыз енді. Сонда сендеміз. Ал үлескерлерге кім кепіл бере алады? Кім кепіл бола алады? Үлескерлерге енді кепілді болған сол айтып отырмыз. Бірінші тәсіл бойынша кепілді қор. Екінші тәсіл бойынша банк өз міндеттемесін алады. Құрылысты жобалауын түгел сомасын кредит ашуына. Үшінші тәсілден уже жергілікті атқарушы орган өз шешімдерін қабылдайды кепілдік жағдай болған кезде. Ал мына қордың кепілдік алу тәсілін енгізген кезде құрылыс құнының қымбаттауына соқтырмай ма бұл? Негізі ондай да сұрақтар туындап жатыр. Қымбаттатпай ма, ана екі айтып кеттім ғой, 2 мен 6% арасында қордың жарнасы бар деп. Бірақ та біз ойлаймыз, тікелей үлескерден тікелей қол жеткізуге ақшаларына негізгі баспананың бағасы түсуге себеп болады деген сенімдеміз. Ұлан Еркінұлы, енді сөздің соңында айтып кетсеңіз, сіздің министрлік бұл заң жобасын әзірледі, құрастырды, қаншама адамдармен кездестіңіздер, ойларын тыңдап ескердіңіздер. Заң жұмыс істей ме? Сеніміз мол, жұмыс істейді. Болашақта осы өзіміздің құрылыс салушыларға, уәкілетті компанияларға байланысты өкімет тарапынан кепілдік қорының жағынан, Байтерек акционерлік қоғам жағынан бәрі жұмыстар дайын, жергілікті атқарушы органдарда жұмыстарын дайын деп есептеймін. Болашақта заңның оң әсерін тигізіп, осы біздің үлес қосушылардың болашақта ешқандай қиындықтар тумайды деп ойлаймыз енді. Ұлан Еркінұлы, рахмет сізге. Өкінішке орай бізге берілген 15 минутты өз мәресіне келіп жетті. Сізге алғыс айтып, жұмысыңызға сәттілік тілеймін. Рахмет. Рахмет. Бүгін бізде қонақта еліміздің ұлттық экономика министрлігі, экономика инфрақұрылымын дамыту департаментінің директоры Ұлан Еркінұлы Жазылбек мырза болды.